өзің денің сау, бірақ ішіңде сұйық. Мұқабақ қаласың деген де. Үш күн мұқабақ қаласың, міне белгісі қойып. Сондықтан енді белгі дегенді бұл орысша айтқанда признак дейді. Біз онда не дейміз, ол признак. Яғни сен мынау тұрған қазір осы жерде мынау сымдармен келіп тұр, анау тұрғандан соң сен көріп тұрсың, бірақ сен онда қазір тоқ бар дегенге ана қуат, сен оны өлтіретіндей сонда екі жерің бар деген өлшем жоқ қой, сен білмейсің ғой. Енді оның несі болу керек? Оны немен анықтайсың? Признакпен анықтайсың. Яғни сен анаған қосып қойында қыз жанып тұр. Ол признак. Яғни белгісі. Анаған қостың да анау жанып тұр жарып. Демек онда бар деген сияқты. Енді сол сияқты енді біздің Алланың барлығын, Алланың хақиқатын, Алланың бүкіл осы ғылымын бәрін біз қалай дейміз? Оның признагы болу керек қой. Признакта ана призрак деген бәрі ол признак белгісі болу керек. Ол белгісі не? Біз ол белгісі кім? Ол Алланың сендерді жер бетіндегі бәрі Алланың менің орынбасарым халифасы болдым деген. Енді ол сол халифалықтың белгісі неде тұр онда? Ал біз халифалық, ол қаяқтан біз көреміз? Періште аруақтар арқылы. Аруақтар арқылы. Енді тұра тұр. Оны періштеге жеткен жоқ. Аруақтар арқылы біз білеміз. Әркім өйткені енді аруақтар арқылы сенің қазіргі дәрежеңмен байланысты сенің оның атауын аруақтың өзі дәрежесі бар. Оны әрі қарай осы жалғана береді мінекей. Сенің мысалы қазір сені келіп жаңа мені арыстан баба иә сол арқылы мен қабырғалап тұрамын, ол ақымақтық. Өйткені олар періштелік дәрежеде. Әулие әмбиелердің бәрі ол періштеліктен. Мен әулие әмбиелер тікелей маған хабар береді, алла маған соны әулие әмбиелер жіберді, ол ақымақтық та. Біз сондан деген қиямет адам дейді, тағы Құранда ескерткен, кімге алла тағала азап бергісі келсе қиямет сөйлесе, онда пайғамбарлар жібереді деген. Пайғамбарлар түсірмей азап берілмейді деген. Қараш? Яғни пайғамбарлар деген ол жоғары қуаттар, егер пайғамбарлар бізге келетін болса, біз оған дайын болмайтын болсақ, біз азапқа түседі екенбіз. Егер сен азапқа түсетін болсаң, сонда болса, онда соған пайғамбарға саған қуаттың келгені. Яғни сені азапқа түсіреді. Немесе сен таза тақуалыққа жетсең, пайғамбарларға келсең, сен соған лайық болған. Сондықтан қазір мына мазхабтарын бізге барын Алла тағала періштелер жібереді деген Құранда өтірікке шығарып тұр ғой. Сендер періштелік дәрежеде болсаңдар, онда періштелер жібереді деп тұр елші қылып. Сонда біз сонда бәріміз періштелік дәрежеміз ба? Бұны мен неге айтып отырмын? Сендер әлі мына Құранды осындай аяттарды әлі толық сендер меңгере алған жоқсыңдар. Міне көрдің ба? Қазіргі жағдай енді сенде тақуалық бар, тазалық бар екендігін, енді сендер бүкіл осындай ұғым, түсінік, тура жол деген түсінік, сендер әр аятты осындай дәрежеде біз екеуміз отырып қазір осындай аят талқылайтын дәрежеде болуымыз керек та. Осындай біз дәрежеде болсын, сөгіздеп мына халық та соған өткен сенің арқылы қуат бөлініп әлеуетті деп отырған солар сенің енді олар сенің өткеніңді жамет олар тек тазалыққа келеді да тақуалықты бірден осы меңгеріп кетеді. Сенің қазіргі осындай жағдайға бірден осы білімің осындай ашылып үйреніп отырған оның бәрі сен оқымаңа еңбек еткен жоқсың. Ол неге осы еңбек еткен кеше мына данахандар тағы сенен жоғары тұрғандар соларға жалғандың сен. Қазір алла тағала данаханды ұлды неге алып келді, оның білімін алды да мыңға көбейтті ма екі мыңға көбейтті ма әйтеуір сауабын көбейтіп жатыр. Көбейту үшін оған құран оқылу керек. Біз құран оқылу арқылы соларды біз көбейтеміз. Біз жақсылықты көбейту үшін сондықтан біз әулие әмбиелерге құран бағыштау міндетті деген сөз ол неге? Біз сол өзін құран арқылы ғана көбейтіп өзімізге ғана болмаса алла тағала бермейді. Сондықтан біз яссауи болдым, бір қазының қай уақытта болсын, олардан сол олардың меңгерген білімін алу үшін не істеуіміз керек? Біз соны Құран арқылы көбейтіп алуымыз керек. Құран арқылы аламыз. Құрансыз жоқ. Біз Құран оқимыз, орнына мынаны аламыз. Мынаны береміз, орнына аламыз. Енді оған біз жету үшін біз әуелі алғанда да ол бізге берілмейді енді. Сен барында Құран оқыдың. Әруақтарға ол сенің өзің атаның аруағы арқылы бөлді. Сенің ата жеті атаның аруағы қалай дәрежеде болды, солар қана саған берді. Сенің жеті атаның аруағын сен етін көтерілмесе, соны деңгейге, соларға жүйеге жалынбаса, сен жүз жерден көні түні бар болдың ағымы, сен алмайсың. Алмайсың. Енді тағы бір әділдігі қол, енді біздер қазақта, біз бір қазақ бала соң бір жүйеде тұрмыз.
Мейлі ана Ессайы болсын, арыстан бауы болсын, мейлі қынадын. Осы тіптен кірген Мәрем анамыз болсын. Басқа жақтан келген ғой. Бірақ айналыппен бір жерде тұрғаны, ол жерде тұрған осы жерде біздің ол бүкіл адамзаттың Нұх пайғамбардың ұрпақтары осы адамзат кейіннен тыраған Нұх пайғамбар адам ата Мекке жақты да, бірақ біз Нұх пайғамбардан бергі бәрі біз жердің қазақтың жерінде тұр. Әруақтар тұрды, әруақ арқылы бір жалғанамыз, оңай жалғана аламыз. Көріп осының бәрін жүйесін жалып қойған. Мейлі қандай бізге сондықтан қазақтың жері ертең осындай мен негірің болсын, басқа болсын, бар ұлттардың бәрі қазақ арқылы жаңағы үлкен тамыр, тектің басы көппен жалғанатын жер қазақтың. Соны Құранда ашықтан ашық пайғамбарымыз егерде дейді сенген олардың дейді ана өзінің соның сахабалары бар, солардың қылықтары дейді саған ауыр келсе дейді. Мен құрайыштар бар қатысты ғой. Онда дейді, сен бір жерден тесік тапты, бір жерден тесік тапты, көкке есік тапты, мұғжа келтір деген да. Мұғжа келтірген, Аллар ауыр болса, сен адамдарыңдан болма деген. Ең сен адамдарың болма. Яғни, жағдайда мұны қорқ көрдің ба? Пайғамбарымыз қосында ескерткен ғой. Егер де саған сол мына өзің үмбеттерің, ана отырған қарсылықтары, ана отырған мүшкіліктерің саған ауыр десе, ол саған қиындық жасап жатыр. Ол саған әртүрлі нәрсе бар. Ең сен енді қалай қорасың? Бұны масхабта айтады, оның бәрін біз Алладан сұраймыз деп. Алла тағала айтып тұр ғой енді Құранда. Сен оған менен сұрама. Сен жерден тесіп көкке сатқанда өзің мұғжиза келтіріп отыр да. Біз осы қайықты неге түсінбейміз? Осы қазір жерден тесік деген ойпат қой жердің анау чакрасын жалғанып тұрған әуеден білді. Көкке сатыл деген сол жерден шыққан көкке шығатын сатылар жаған әуелдер ғой. Ал енді сондай көкке сатылардың бәрі көрсе жердің Алла тағала жауап қойған. Мысалы негізгі біз Арыстан баба, Ессауи баба, мынау Бекет ата ондай жерлерде барды, бірақ біз оларда белгілі ғана біз өзімізге Алланың қуат аламыз. Қалған шынында керекті мына қуатты осы заманға сай қуаттарын көріп жауып тұрды. Ол сол қуаттарды біз ашу үшін міне біз өз әлеумет тобымыз көбейту керек болды. Асау жолы деп бәрін бүлдіріп алды. Біз осының бәріміз сол дәрежеге келуіміз керек. Мінекей кеше мен Абылай хан атаны басталып деп сол жерде жерге сары нұр шығып тұр ғой. Сары нұр бар жер, жердің тесігі бар, көкке сатылары бар жердің шығады. Сарны есіңде болды. Міне соны біз соның Алла тағала бізге ашты. Ең жалғыз енді Абылай ханым бітпеді ғой, енді көп қой, кете береді келеді кеше. Ара керек Қабанбайдың басында да сондай ғой. Демек жерден шығатын қуат бар. Соны жауып қойған. Мұғжиза келтір деген, мұғжиза келтірген біз келдім, Алла өзі береді. Біз бірақ соған бізге рұқсат береді, біз барып сол жерден барып соны үлесімізді аламыз. Міне біз осылай міне қазақ халқы бұл жаңа бүгін егер Мұхаммед пайғамбарымызға айтса Мұхаммед пайғамбар деген ол бүкіл араб ұлты ғой енді бір өзі бүкіл араб ұлтының өйткені оған уәкіл қылған ғой көрдің бе сол кепілдік араб ұлтына сол пайғамбар уәкіл болып келді ғой енді уәкіл ғой болған жерде енді елші болып келгеннен кейін бұл жердегі біз қазаққа біз бүкіл қазаққа біз жауап бере алмаймыз біз бұл жерде неге біз осындай әлеуметтік топты қолдықта біз бір ауыздық болу керек бізде бір ауыздық бізде бір амалымыз бір осындай біз топтық қанатта енді біз енді осы сұрап мұғжиза келтіре аламыз көктің жерден тесіп көкке саты тауып біз мұғжиза келтіре аламыз міне біздің мақсатымыз қазір осында тұр көрдің ба сен Алматыдан осында келіп қаншалып асықты осының бәрін жалғанып жатқанның өзі осы міне бір ауыз айналып қанды бір ауыздық осы ауыз бірлік айтқанда бір ауыздан біз ауыз бірлік ауыз бірлік мінекей біздің сөзіміз біздің мақсатымыз ойымыз бәрін осыны сондықтан қазір біздің енді осындай бір ауыз қалыптасын бізге қазір енді сендердің қазір дәрежелерің әлі мен үшін әлі өте төмен ал Құраннан сендер толық ең болмаса Құранның бір үштен бірін оның аяттарын тәпсірлейтін дәреже болу керек онсыз бізге қазір мынау өтірікті айта береді алдай береді кешегі анау жазып қойыпты ол мына кім деген бар жаңағы арман қуанышбаев деген ол жын деген баяғыда ол болған қазақтардың
да осы бақсы болған сөйткенде ол жаңа қана бір жетеу дейін бе бірден бастап бір миллионға дейін жындарды жылайды сөйтеді ол балдарына өте таусады деп кәдімгі соны өтірікті соғып тұр да құранды мазақ қылып тұр жын сүресін енді осыны сендер мен бұны мен айта берсем қазір әбден жұрттың бәрі мезі қылып болғанымда бұны сендер айтуың керек айналайын ол жын деген ол қуат қой сенің тұрған сегіз сен жынсыз сен нәпсіңде сен тіптен төсекке де жата алмайсың ғой жынсыз енді ол нәпсің бәрі сол жын қуатын алла тағала иә алла тағала бізге беріп қойған ол қара қуат қой қарадан ол ілістің өз жіні осын деп міне қазір мына жаратылыс тану деген мына тану жаңағы признаки білу деген сендер осыны меңгерулерің керек осыны көбірек айтуларың керек сен сонда сенің аузыңнан сөзіңнен шығатын болса ол тағы кете береді тарай береді ертең меңгерген қуатың тағы онға алып шығады жүзге алып шығады осындай біз 100,000 номадтық нәсілді қалыптастыруымыз керек қазіргі жағдайда сондықтан мына қазір мен енді сендердің миларыңды осыны меңгеріп алсын бір жағынан тоқтап тұрған осы әлеуметтік топ осы біздің қазіргі уақытқа дейін жазғандарын мен енді қайталап соны енді айтып үлгере алмай жатырмын да қазір 3 қанатты 4 қанатты періште деген 6 қанаттың ішінде мысалы жеті қанат деген ол алланың елшісі 7 қанатты періште ең жоғарғы сол қанатты періштенің сипатын алла тағала деген 7 қанатты періште ол бірақ енді біздің сипатымыздың ол аллалық сипаттағы 7 қанатты періште өйткені онда қарсылық жоқ онда бізде қарсылық бар қанша деген бізде ол қарсылық бар болады біз өйткені біз топырақтан жаратылдық өзіміз біз негізіміз сол біз бәрі топырақпен байланып тұрамыз осылардың бәрін қазір құранды түсіндіріп халыққа таратудың өзі бізге қазір осы сендердің осы көбейлеріңе енді мынандай қазір енді біз ата жолының аяғы мынан тұрдық қазір деп осы қазы қалды абылай хан атам құдай қаласа ертең енді зиратта бекітеміз басына белгілерін қоямыз енді мендегі бір тағы осы жетіспейтін нәрсе бұл жүрген сендердің айтуларың керек бұны сендердің көзқарастарың керек қазір мен алматыға барылмай отырмын себебі неге білесің оны енді сіз оттан ішін тамақ ішемейсіз оттан жүре алмайсыз ешкі жерде мен оқта жақсы таза жалаңып тұрған орда жоқ келіп жүрген жататын жүрген өзіңіз тамақ істеп ішсең де міне енді түсіндім сондықтан қазір қайдан біз енді қалай да сондай ордаларды әрбір қалада ашуымыз керек енді бақсы соған адамға алдында бір мақсат қою бір арман болу керек та енді арманмен оны жалғасып кете береді ғой менің бір арманым астана қалай абылай хан атаның басын көтеру керек ол қанша әйтеуір сол арманға құдай жеткізді енді оның ар жағында ол онан да биік армандар тұр ол шыңғысхан бабамыздың керек оның ары шыңғысхан бабамыздың бас көтергеннен кейін отырар кітапханасы бар отырар кітапханасы бар енді сол отырар кітапханамыздың арасында бізде қазір алматыда енді істейтін көп жұмыстар көп осындай бұлақ көздерін ашу керек бір қуат көздерін қуат көздерін ашу керек бірақ осыған байланысты қалыпты қалай зираттаудың тәсілін үйретуің керек тәртібін сондықтан енді қазіргі жағдай сен ананы оқу керек мынаны оқу керек деген қазір бізде адасып жүр қазір сол оқығанымыздың өзін жетейік осыны енді біз қорытайық деген әңгімені шығарды да қорыту үшін не істеу керек сен білімді екенсің сен біраз оқыған екенсің кейбіреулер тіптен сол білімнен есін жоғалт яғни оқу өтіп кетіп жатыр да есін жоғалтып алып жатыр қазір жағдай осыны ақ пен қараны ажыратын бір ақ нәрсе керек осы мінекей құранды оқу керек ата жолын жазбасын оқу керек бірақ соларды меңгеру үшін бірінші ол ата бабаның әруағын көтеру керек ата бабаның әруағын көтеру үшін бірінші алдында не керек жаңағы осы сен киім айтып отырған тазалық дұрыс тамақ ішу дұрыс енді қазір енді ол тамақ туралы енді алматыдан ертең құдай қаласа алматыға енді жол жүресің ғой алматыдан енді қазір біраз аққуларымыз бар қолдары тазарды әйелдеріміз бар қазір олармен де сұхбат жасармыз бір асхана ашуға мүмкіндік бар ма яғни біз енді қазір енді жұртты таза астың қандай болатынын көрсетуіміз керек дәлелдеу енді осы жерден сен енді біраз нені естіп жатрсың қалай да осындай асхана ашылу керек асхана болғанда ол енді ол жерге жұртты тамақтандыру үшін емес керісінше
ол жұрт сол жерден келіп тамағын алып кетіп өз үйінен барып жейсін. Сондай азаматтар бар. Салыстырсын, бір жеті сол таза ана әйелдердің ол қамшыны өткен солардың қолынан бір жет тамақ ішіп сендер көріңдер. Бір жеттен кейін ба сосын анау дәретпен жүрген қарапайым әйелдердің қолына тамақ ішіп көріңдер. Әуел асқазандырмын, бірақ негізі ол 40 күн ол. Осы тәжірибені өткізу керек. Бір сосын енді қазір мына ауруханаларда көп аурулар жатыр, оған ауыр тамақ, неше түрлі тамақ алып беріп жатыр. Мен кезінде сол онкологияның енді қанша дегенмен еңбек сіңген ғалым кісі ғой, құдам, талай айттым. Бізге бір-екі палатын бер. Соған соларды болатын дәретпенен біздің аққуларымыз қызметшісі солар дәретпенен жүріп тамақ берсін, солар қызметшісі медбике есебінде. Сосын салыстырдым, солар тез жазып кетті дегенде, жоқ, бізге оны рұқсат бермейді бүлдіргенде. Тіпті орамалдың өзіне ол тиын. Міне осы жағын енді бұны әрине ол қазір оған келмейді. Сондықтан енді сендердің қазір не істеу керек? Осын келіп тұрсам сондай асхана бір жерден тамақ дайындайтынды ашу керек. Тамақ дайындап беру. Ол қандай ол? Ол кәні тіптен от, кәні отмен пісетін болса тіптен жақсы. Жер үйден сондай жасап. Сонымен бірге мына ауруханаларда жатқан, сол қаз үстінде жатқандарға сол тамақтан берсе жазылар еді. Сендерден алып кетіп неге? Осыны ұйымдастыруға бола ма? Болады, ұйымдастыруға. Тамақ істейтін қыздарымыз егер дайын болып рұқсатын беріп отырса, Елмира бар, Майра бар, Жанаргүл әпке бар, Алтынай бар. Міне осыны деп біз енді қазір олар рұқсатын беріп болады десе, онда қазір енді ата жолында қазір енді болар әңгімеде шығып жатыр. Ауылдың да өткенде қарасын, ауылдың менің әкемнің атын сатып ақша тауып жатсыңдар деген. Міне осы әңгімені бір жүйелеу керек. Себебі неге? Ауылдың кезінде ақша қалай табылды? Керуен шығармен табылды. Кез келген адам керуен қалып барады, құрбандығын алады, соның бәрін сол құрбандықтан жинап алады. Сосын енді жолға бір 15 мың кететін болса, оған 25 мың деген табады да, үстіндегі 10 мың былай түседі, солай болды ғой жасыратын жоқ. Сөйтіп күн көрді, талай әйтеуір үй алды, машина алды, жағдайын дұрыстады. Енді осыны қайтадан бастасақ, біздің қазір мынау осы әлеуметтік тобында бұндай мүлде жасалмайды міне. Осыны түсіндіріңдер. Сендер зиратқа адамдар шығару үшін әуелі осы киім, дәрет, бәрін қалыптастырып, тазалап алып, сонан кейін барып зиратқа апаратын болсаңдар, оның мына пәле қанша жерде мысалы құрбандық шалына ма, соған ғана ақша. 5 жерге түнеп, 5 жерге құрбандық шалатын болсаңдар, сол ақша ғана жиналады. Құрбандықтың ақшасы, міне естеріңде болсын. Сосын жолға қанша кетеді, егер де болса, сол жолға 15 күн кете ме, әрқайсынан есепте мысалы 150 мыңға сендер жалдадыңдар ма, көлікті сол жерімді 10 адамға бөлсең 15 мыңнан шығады ғой. Жолға мына құрман сол ақшаны, артық ешқашанда ақша алмайды. Анау жататын орнына өз төлесін барған көп қойын сұрайтын. Тағы пәленге дейді, артық дейді, сонымен өздерін. Сонда бұл жаңа зираттаудан ақша, сол соны дәлелдеу керек те, зираттаудан мүлде біз ақша алмаймыз, керек жоқ. Алмайды. Зираттан үстіне қалған есесіне бірақ оған дейін ол сол құрбандықтарын әуелі ата бабаларына арнап қатын құран шығып, сол бар ғой. Мінекей қазір алла тағала бізге беріп отыр. Яғни ол қатын құранды күні күні ата бабаларына арнап оқытып соған дайын болып бару керек. Әуелі ата бабалардың өздерін сол аруақтан көтермей, ол барып зиратқа барып әуелерінің басына барып көтеремін деген ол тәсіл жоқ. Сондықтан қанжаңағыдай бұл ана қыдырәлінің атын қойып ақша тауып отыр деген ол мүлде жалған нәрсе. Өйткені неге? Біз зираттан ақша алмаймыз, болды. Орда келіп қалған жұрттың садақасы оған жатпайды. Неге? Ал енді мына қатын құран деген ол Құдайдың өзінің беріп жатқаны. Қатын құран. Болмаса кез келген алып өздері оқып көрсін қатын құранды. Оқып көрсін. Сендер де оқып болса 21 мыңнан ақшасын алыңдар, қатын құранды алып, соны Алла тағалаған дем бере ме, бермей ме? Ол енді Құдайыңыз. Осы жағынан. Сондықтан қазіргі бізге түсіватқан ал енді деген түс жоруға түсіватқан ақша болатын ба түске, онда Құдай өзі әркімнің түсін бекітіп оны жалғап оған қуат қосып отырған ол Құдайдың ісі. Біз білмейміз ол кім. Сондықтан оның бәрі жасы осыны түсіндіру керек та. Сонда ол кезіндегі ағылдың кезінде болған амалдардың бәрі
бұл жерде мүлде жұмыс істемейді. Бұл жерде қазір басқа екінші, біз ата жолының екінші деңгейіне көтерілдік мінекей. Бұл қазір екінші деңгей, осылай болады. Ешқашан да халықты жыраттатып ақша табуға болмайды, ол ауыр болады. Енді кейін деватын болса, дұрыс қой, енді қызмет жасап жатырмын, осы ордалар ашылып жатыр, бірақ оларға қаржы болу керек, ол қаржы болатын ба, осы қатым Құраннан, Құдайдың өзі беріп жатқан ақшасынан, тазартып беріп жатқан өзінің ақшасынан кейін бөлетін боламыз мінекей. Осыны түсіндіру керек. Кейін осы ақшадан енді сөйте-сөйте, мысалы Алматы ма, Алматыда өзінің қатым Құранын оқитын өзінің адамдары болу керек, дайындау керек. Оған барып мен бүкіл Қазақстаннан Құран оқып отыра алмаймын. Мен менің дәрежем осы, кейін тіптен мен бұдан бас тартатын боламын. Кез келген адамға мен қатым Құран оқып отырмаймын. Ана Қалкең айт, ана қан Марат қан, Сәкең айт, Бәкең айт деген. Үлкен кісі оқыған жақсы болған негізі. Енді ол рұқсат болу керек. Құранның кілті болу керек. Құранның кілт беріледі. Мен қазір сендер Құранды оқып, мына неге айтып отырмын? Құранның әрбір аятын сендер түсініп меңгермейінше саған қатым Құран оқуға саған рұқсат берілмейді. Міне біз осыған келіп тірелдік қазір. Міне көрдің ба, сендердің қазір деңгейлерің төмен деп тұрған сол ғой. Сондықтан сендер әрбір кез келген жерде Құран ашып берген кезде мына аят қандай дегенде сол сенің жүрегіңде тұру керек, сен соны тәпсірлеп беруің керек. Бұл мынандай түсінік. Яғни тура жол деген түсінік. Иә, тура жол сен анау тура жол деген амин иә, миғраж мен арасын жалғау. Мінекей. Яғни сен миғраждан қабыр алуың керек. Сол екі ортада тұрған бар ана таңбаларды меңгеруім керек. Ол екі ортада не бар? Ол екі ортада 49 таңба бар. Негізі 76 таңба. Тура жол деген 76 таңбадан тұрады. Ал біздерге меңгеруге, Құранды меңгеруге, Құранды меңгеру 49 таңба. Енді Құраннан тыстағы таңба тұр ғой. Басқа кітаптар бар ғой. Көрдің ба, осы жағын сендер түсіндіру. Сондықтан қағатын Құранды шығаратын адам ол өзінің міндетті түрде оны алған өзінің таңбасы болу керек, Құраннан өзінің кілт болу керек, осақ болу керек. Және ол, оның бірінші құраты ол садақа алушы болу керек. Садақа алушы деген арнаулы рұқсат түседі. Сен енді садақа аласың, бата бересің деп. Яғни сенің батаңды қабыл болады. Сол сынағынан өтесің. Сен жұртқа бата беріп, сол батаң қабыл болған сынағынан біраз өтесің амалдан. Міне осы ертең осының бәрін біз дайындау керек, соны сендер біреулерің керек.